Бүгүн тараптын төтөнчө жагдай кызметі бөбөк жайлар менен мектептерде сейсмологиялык жаттыгу өткөздү. Мамандар балдарга жер силкинүү кезинде каупсуздук чараларын түшүндүрдү жана жедел көмөк көрсөтүү тасилдери тууралуу кеңири маалымат берди. Сейсмо жаттығу алдымен шахардағы мектепке дейінгі мекемелердің бірінде өткізілді. Төтеншіліктер алдымен балалар мен балабақша қызметкерлеріне жер сілкінісі кезінде орындалу керек амалдар түсіндірді. Дабыл қағыла салысымен бүлдіршіндер қауіпсіз орындарға тығылды. Құтқарушылар жері сілкінген кезде ғимарат ішінде қалғандарға мынадай бірден сыртқа шығуға емес, мынадай есік бағаналар мен үстелдің партаның астын паналауды және де мынадай қауіпсіз бұрыштарда тұрып күте тұруға кеңес береді. Дүмпу кезінде баспалдақты, лифтті мүлдем пайдалануға болмайды. Жер сілкінісі басеңдеп басылғаннан кейін ғана сыртқа тездетіп шығу керектігін ескертеді. Ал білім ошағындағы жаттығу кезінде оқушылар бірден қауіпсіз жерге шығып үлгерді. Құтқарушылар оларға алғашқы медициналық көмек көрсетудің әдіс тәсілдерін көрсетті. Жауаптылардың сөзінше, білім беру мекемелерінде жоспар бойынша әр 90 сайын оқу жаттығулар өткізіледі. Әрбір білім беру және орта білім беру мектептерінде, мекемелерінде әрбір шығатын есіктерде банаға аварийный вық жарықшамын жанып тұруы, гражданский противогаз бар, ГПЗ-де алғашқы өрт пайда болған кездегі өрт сөндіруге арналған банаға жеңдер. Ошы айтқанда рукав дейміз, оның барлығы даярлықта тұруға жетті. Төтенше жағдай қызметкерлері зілзала кезінде шытынауы мүмкін шыны заттар мен терезе тұсында тұруға болмайтынын айтады. Құтқарушылар жан сақтауға мүмкіндік беретін дабыл дорбасын жасақтаудың маңыздылығын түсіндірді. Мекеме басшылары мұндай оқу жаттығудың балаларға берері көп дейді. Тек қана балабақшада емес, басқа да жерде болған кезде де бала білуі керек қой. Сол үшін біз оны меңгертіп, түсіндіріп айтамыз. Тек қана біз оны ауызбен айтпаймыз, бейне таспа арқылы көрсетеміз және де балаларға сол іс-әрекеттерді қайталатамыз. Алматыдағы дүмпуден соң Жамбыл облысының барлық білім беру мекемесінде алдын алу жаттығулар өткізілуде. Осы уақытқа дейін Тараздың өзінде 62 мектептегі сейсмо жаттығуда 15 мың оқушы қамтылды. Айта кетерлігі, Жамбыл облысында жылына 2-3 балдық бірнеше жер сілкінісі болып тұрады. Ең ауқымды табиғи апат осыдан 21 жыл бұрын Тұрар Рысқұлов ауданында болды. Ол кезде 29 адам жарақат алып, тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандар бүлінген болатын. Мерей Байет, Тимур Сейілхан, Елдар Байділда, Тараз, 24 KZ.